мұхтар әуезов қорғансыздың көні әс қаласының оңтүстігін жайлаған елдің қадағы қатынасатын қара жолының үстінде арқалық деген тау бар даланың көңілсіз ұзақ жолында қажып келе жатқан кереуенге арқалық алыстан көрініп дәмелендіріп тұрат. жолдың аузында көлденең созылып жатқан тұрқы он шақырымдай болғанмен енсіз кереге сықылды жалғыз тау не бауыры не сыртында ықтыртын жоқ ысқаяқ арқалық жадағай жалғыз қабат болған соң қыс күнінде жел терісінен соқса да оңынан соқса да паналығы жоқ азынап тұрады қыстың басынан екі жағын қар алып жұмыртқадай қыл тегістеп тастайды сондықтан өзгі жер ашық болып тұрғанда арқалықтың бауыры көбінесе бораннан босамайтын алыстан қарағанда да арқалық бұдыры жоқ жалаңаш көруге аса көңілсіз жыл сайын қыс басынан қарлы болып малға панасы жоқ болғандықтан бауырын жайлаған ел малын өлтіріп өзге ел аман отырғанда шодақ жұттың құрығынан құтылмайтын сондықтан бауырын мекен қылған ел көбінесе кедей болатын бұл жерді мекен қылған ел ерте күннен аталарының қонысы болғандықтан және басқа ірге аударарлық жайлы жер жоқтықтан құдайына жылап отыра беретін бұлардың жалғызақ мереу медеу қылатыны арқалықтың егінді кетті арқалықтың бұл айтылған жайлары оңтүстігінен жайлаған уақпен көршілес үш төрт болыс елге белгілі болатын бұған себеп арқалықтың сырт елдер қалаға қатынасатын қара жолдың үстінде болғандығы өткен кеткен керуен ұзақ жолда не көлігі талып шалдығып не өзі шаршап қажып келе жатқанда қадаулы қонақалық не түстіктік жері арқалық болады арқалықтың жолы асатын кезең күшікбай кезеңі деп аталады күшікбай арқалықты қыстайтын бес алты ауылдың атасы өзі батыр болған адам дейді дәл дара жолдың аузында арқалықтың бір кішілеу биігінің басында тастан үйген оба секілді жалғыз мола бар сол мола күшікбай батырдыкі. кезең де сол себепті күшікбай атымен аталған күшікбайдың кім екендігін басынан қандай дәурен кешкендігін әрлі берлі өтіп жүрген керуенінің көбі білуші еді оларға білдіретін заманның шежіресі дәурен өтіп кедейлік басқан көңілсіз салқын өмірге түскен кәрілер болатын бұдан соңғы білдірушілердің көбі өткен кеткен керуенге көп сөйлесіп дағдыланған ауыл есі болған соң алдынан ешкім шықпай жаман әдеттеніп өтірікшілеу болған адамдар болатын бұлардың көбі әңгіме айтудан бұрын азырақ шарт керек қылушы еді алдымен күндізгі мазасыз суық пен, қар басқан көңілсіз елсіз даладан құтылған болу керек өнбейтін азын аулақ малдың соңынан жүріп әрі іш пыстырып әрі қинаған бейнеттен серпіліп күн бата үйіне келуіне керек жолдан қашып келіп тынығып жантайып жатқан салбыраңқы күңгірт пішінді жолаушылар бастарын көтерсе де жарым жартылай қалғи отырып әңгіме тыңдаушы еді міне осындай көңілді жайдың бірінде өткен күндердің көп әңгімесін еске түсіріп отырып әңгімеші ақсақал сөз арасында күшікбайдың тарихын сөйлеуші еді күшікбай батыр 21 жасында дүние салған екен ерте күннен жортуылға аттанып уақтың көп батырларының арасында бұғанасы қатпағандығына қарамай талай қиын қыстауда ақыл тауып қажыр ғайрат ерлік көрсеткен осындай өнерінің арқасында ерте күннен батыр атын алған екен соңғы жылдары көздігін мақсаты қолбасылық болып аяғында оған жетіп егескен елінен кегін алып егер қылып жүргенде шешек шығыпты шешек ауыр болып төсекте қозғала алмай көп уақыт жатып қалған сол кезде күшікбай ауырып жатыр дегенді де естіп талайдан өшін ала алмай жүрген уақытың бір батыры жауының жанын ауыртпақ болып белдеуде байлаулы тұрған қызыл бесті деген атын тал түсте тартып алып кетіпті пәленше атыңды алып кетті деген ағайынның жетімсіген сөзін естігенде жаны шыдамай аурумен алысып жылқыдан ат алғызып жалаңаш бір шекпенді кие салып жауының артынан қуып кетіпті батырды мұқаттым деп үйіне келіп жаңа жайланып жауы отырғанда күшікбай атын ойнақтатып найзасын түйілтіп өрт сөндіргендей болып зәрін шашып жетіп келген сол бетмен ауылдағы самсаған сары қолға соғысам қан төгем деп әлек салған бірақ жиылған елдің ішіндегі басты адамдар уақытың баласы бірін бірі өлтіріп арандаспасын деп ат шапан айыбымен күшікбайдың атын қайырыпты батыр еліне қайта қайтқанда ауру меңдей бастып, атқа әрең жүріп осы күнгі бейіті тұрған биіктің басына келгенде мұршасы құрып найзасын тіреп аттан түсіпті сонан соң басын оңға қаратуға ғана шамасы келіп жан тәсілім қылған артынан ағайын туғаны жылап барса шешегінің ауыздарын шекпен қажап қотырның суы шекпеннің сыртына шып шып шығып кеткен екен дейді батырдың көп мұратына жете алмай жас күнінде қуаты қайнап долданып өлгендігінен моласы тұрған биіктің бауырынан боран ызғар айықпайтын болған екен деп бағанақ кәрі әңгімесін тоқтатушы еді бұл әңгімені айтушы адамдар күшікбайдың кім екенін жұртқа танытқанда өзінің сол батырдың ұрпағы екендігін көңіліне бір талай қанағат қылып бойы көтеріліп көңілі күңгірт өмірдің уайымынан бір талай сергіп қалушы еді Январ айының аяқ кез. күн батуға тақап қалған мезгіл күн батыс батуға айналған күннің қызғылт сәулесімен нұрланып қызыл торғынның түсіндей боялып тұр күнге жақын тұрған ұзынша жұқалаң бұлттардың түсі қалың өртке қызған темірдей қып қызыл Түбегі жақын тұрған алысырақ бұлттардың бір бір жағана жұқалан қызылға боялған асыл нұрдың буын ғана жалатқандай Қызғыл сәулесін дүниеге жайып тұрған күн шарасымен тұтас көрініп тұр Аспан ашық берірек тұрған азғана алашы бар бұлттар кең жаһанның жүзіне перде болған күні бойы тыныш болған жел күшікбайдың бауырында ғана ызғырықтап жаңада жауған көбірек қарды жаяу борасындатып тұр күннің қызыл сәулесі даланы да тауды да өз өңіне кіргізген күн батыс жақтан бораған ұсақ қарды күн астынан қызғылттанып көрінеді жоғарыда айтылған күшікбайдан асатын қара жолдың үстіне арқалықты бетін алып қала жақтан бір парадты келе жатыр жайдақ сары шанаға биіктеп салған жеңіл жүгі бар жақсы киінген екі жігіт сылаң еті бар екі қоңыр ат қажығандығын білдірмей көшір жігіт божы қаққан сайын ығыса жөнеліп сар желіп келе жатыр жолаушының бірінің торғын тысты жаңа түлкі тымағы бар қалың киімнің сыртынан киген мол сұр шапанның жағасы қара барқыт аяғында байпағының қонышын барқытпен көм көрген жаңа қара етік алғашқы көрген жерден ақ мынау мырзасы екен дегізгендей бұл жігіттің жасы отыз шамасында орта бойлы дөңгелек денелі қысқалау мұртты шоқша сақалды сұрғылт беті дөңгелек жалпақтау суық қарайтын қисық біткен кішіле өткір көзінде және түксүйген қабағында өзгеше қаталдық бар ішкене мұрны көз қабағына үйлеспейді бұл адамның күлгендегі пішіні құмарлыққа көп салынғандығын білдіріп тұрады бұл жігіт іштің болысы ақан мырза қалаға қазынаның алымын салуға барып жұмыстарын түгел бітіріп үйіне қайтып келе жатқан беті қасындағы қалтай ерте күннен жанынан тастамайтын жолдас ақан болыс болғаннан бері қарай атшабар қылып бұрынғысынан да жақын ұстайтын қалтай аса пысық сөзге ұста қазын қой әсіресе ақанның түндегі жүрісіне өте ыңғайлы әрі жылпос әрі тілді ер жігіт еді ақан күні бойы жолда көп сөйлемей бір нәрсені қадалып ойланғандай болып отырды бірақ түпсіз терең ойдың түйінін шеше алмай отырған кісінің пішініне түскенмен ақанның ойы қай жерде жүретіні белгілет. ол көбінесе осындай қадалып ойлағанда қиялында бір сұлу әйелдің суретін тауып алып соған пәлендей деп сөйлесіп әзілдессем сондай қылып құшақтасам сүйсем деп соны ермек қалып еді қалтай мырзасының не ойлайтынын білсе де ерте күннен жалтаң болып өскендіктен ашуланып қалама деп қорғалақтып, жанын ауыртатын сөздерді мұндай күйді айтпайтын сондықтан ақан үндемегенде о да үндемей отырады жолаушылар күні бойы тоңбай келсе де кешке жақын күн суытын суытыңқырап күшікбай бауырының ызғырығы қатайған соң тоңази бастады божы ұстап отырған қалтай бетін уқалап кішкене қозғалып ақанға қарап Батырау, мына күшікбай мені өлтірген шешек осы шығаласы дей немене бір емес екемес, емес тұрат деп күлді Ақанды түсі түсі қырап күріп, аз серіп қалды біраз уақыт өткен соң тағы да үндемей күні бойғы әдетпен тұн жұраса бастады осылай алыш жолдан жалығып тоңып аға кетіп қырындап келе жатқан жолаушыларға күшікбай кезеңінің түбінде бір жіңішке секілденіп қанайдың жалғыз қорасы көрінді ұзақ жол қажытқан жолаушылар осы болымсыз кішкене сызыққа қарап қоналқаға келетін үйінің әртүрлі көңілсіз жайларын есіне түсірді бұрынғыдан да тұнжырады көңілсіздік молайды қанайдың қорасы кезең қасына келгенге шейін жан иесінің мекені екендігін білдірмейді есіз аңырап ұмытылып қалған бірдеңе секілді қорадан жарты шақырымдай жерде басы қара қожалақ болған кішкене төбешіктің үстінде томпайып жатқан бір үлкен бір баланың бейіті бар жолаушылар өтіп бара жатып әлгі бейіттерге қарап ауыздары күбірлеп тоңған қолдарын көтеріп беттерін сипап бата қылды күшікбайдың басынан соққан боран жаңадан шыққан бейітті қармен көміп қараушының көзінен тез жасырудың қарекетін істеп жатыр иесінің дүниеге келгенін сездіретін ақырғы белгісі томпиған бейт аз уақытта жоғалмақ із бітпек таудан аса соққан жел бейт тұрған төбешіктің басында әсіресе қатты ызғырықтанады бейіттің тау жағынан топырағын ұшырып кекінші жағына жалданған қармен басып жатыр аз уақытта бейітті түгелмен қар көмгендей кейде себелеп сырғып өтіп жатқан ұсақ қар өзінің мейірімсіз ырзасыз бірақ еркін бір куә екендігін білдіріп тұр бейіттен жарты шақырымдай жерде тұрған екі кішкене қорада бейіт секілді мүләйім пішінденген тозығы әбден жетіп ескіргенін төбесі де сездірет. қыры етіп жұмырланған бұрыш бұрышында үйіліп қалған қорда топырақ қораның онсыз да аласа бойын жермен жексен қылып тұр жан жағына үйілген қар қыспасынан бір күрелмегендіктен қораның үстіне шығып бір жолаты басып алған аз күнде қораны көзден жоғалтуға айналған бұл күйден аманырақ болған есіктің ғана алды кішкене тар күресіні бар қыстау айналасының әлгідей пішінінің үстіне теріскей жақ бұрышындағы бір қораның төбесі ортасына түсіп таудан аса соққан боран әлгі тесіктің үстінде ақ түтіктеніп біресе түтін секілденіп ұйытқып біресе қиыршықтанған ұсақ қарын ішке себездеп төгіп қораның ішін толтыруға тырысып жатыр тау жақтағы қораның ішінде бір екі шошақтай тапталған аз пішен бар бұнда сауырсын жотасының бәрі қар болған бір арық қызыл торпақ және екі шаман жаман тоқты тұр қораның сыртынан білініп тұрған осы секілді көңілсіз күйін көрген адам бешара мынау қандай сорылының қорасы екен деп еріксіз айтқандай мұны ойлаған адам үйгі кіріп қораны мекен қылған адамдарды көргенде әлгі ойының шындығына көзі жетуші еді күндізгі біз көрген жолаушылар күн батып қой қоралаған мезгілде осы қораның алдына келіп тоқтады шанадан түсіп үстерінің қарын сілкіп болған соң ақаң мырза қораның сиқын көріп көңілсізденіп қалтай осы үйге қайдан әкелдің кісі отырарлық жерде бар деймісің басқа үйлердің біріне бармай деді қалтай атты доғарып жатып үндеме неге келгерімді кейін білерсің деді Құдағына жайлы хабар тиген соң ақан үйге кіруге асыға бастады аты доғарылды енді қонақтар қараңғы қораның ішіне кіріп қабырғаны сипалап жүріп есікті тауып алып үйге кірді үй ауыз үй төр үй ретінде екі бөлмелі екен бірақ ауыздағы бөлме затында үйге арналып салынса да қазіргі қалпында үйліктен шығып әрі шошала әрі қораның міндетін атқарып тұр үйліктің белгісі терезенің жалғыз әйнегін жапсырып қойған тесіктен және жылтылдап от шығып жатқан бір бұрыштағы кішкене қазанаспадан ғана білінеді іші қараңғы бұрыш бұрышында аяздаған қар қабырғасы қара балшықпен сыланған кір төбесіне жапқан сырғауыл қарайған түгел ыстан қап қара терезе жақтағы бір бұрышында жаңа туған бір қозы және арқасында киіз таңып қойған бір қызыл торпақ тұр төр іші бұдан өрі аз көңілдірек көп тұрғандықтан май болып кірлеп қарайып кеткен кішкене тар тесіктен кіргенде оң жақ бұрышта ешбір сәнсіз ретсіз үйле салған үлкен пеш бар одан жоғары бояуы көшіңкіреген ағаш төсек үстінде қатты қолмен жиылған сұрғылт түсті көне тоздау екі үш көрпе жастық есікке қарсы төрде кішкене жұқа үстінде екі сандық үйдің қалған жерінде бөтен еш нәрсе жоқ төр дегені екі үш кез ғана жерге жайылған ескі құрым киіз соның үстінде бір екі ескілеу сырмақ үй ішінің барлық жасауы осы бұл үйдің де қабырғасы көп жылдардан бері сыланбағандықтан әр жерінен қара балшығы шығып кір болып қожалақтанып тұр пештің де өне бойы не күйе немесе қожалақ болып кей жерлерінің кәрнезі сынған ода тозығы жеткендігін білдіргендей оңтүстікке қараған екі көзі жамаулы кішкене терезеге тау желі гуілдеп соғып әр жеріндегі тесігінен тыстағы суық бу болып кіріп тұр көздерінің бәрін қырау басқан па пештің қырында тұрған кішкентай жалаңбас лампының жалпылдап жанған болымсыз жарығы үй ішінің қараңғылығын зорға жеңіп аз ғана елпілдеп күңгірт қызғылт сәулесін түсіреді бұл үйдің барлық жаны үш ақ пештің жанында біріне бірі тығылып Бір сүйіп отыр әйелдердің біреуі сексеннен асқан кәрілігі әбден жеткен кемпір екіншісі қырықтың шамасындағы әйел үшіншісі он үш жастағы қыз кемпірдің жасы қартайып қуаты азайғандығы шын болса да бетінде ерекше бір қайрат білінеді еркек пішіндес кесек үлкен жалпақ маңдайлы қошқар тұмсықтау келген үлкен мұрынды тақырлау сұйық қабақтың астынан көрінген кішкене өткір көздері қажыған салқын жанармен жалтылдайды маңдайы мен екі ұртына түскен қатпары қалың терең әжімдері өмірінің талай қайғы талай бейнетіне куә бұл кемпір осы үйдің қазіргі қожасы ана әйелдің біреуі келіні біреуі сол келіннен туған немере қызы келіннің пішінінде не жақсылығына не жаманшылығына айғақ болған орасан белгі жоқ орта пішінді орташа жаратылған адам тәрізді бірақ бұның пішінінде де өзгеден бөтен бір жаттық бар қадағалап қараған кісіге ол көрінетін тұңқиық қара көздері бір қараған жерден аумай жансыздық жансыздықпен қарап тұрғанына көзі түскен адам бейшараның кім екенін айырушы еді ол жаңарада екі көзінен айырылған су қараңғы бұл екі әйелге ермек жұбаныш болып отырған жас қыз ол сыпайы нәзік болып өскен ғазиза жіңішке сұңғақ бойлы азғана секпілі бар дөңгелек ақсыр жүзді ғазиза көрген көзге алғашқы жерден ақ сүйкімділігін сездіретін уыз жас жалғыз ақ ұяң жұмсақ қарайтын қара көзінде және ылғи шытынап кірбеңдеген қабағында қалың уайымның салған ізі бар пішіні мұңды жүдеу жас басына орнаған қайғы жүрегін жеген дерт сыртына шығып тұр бұл баланың уайымы не уайымы осы үйдегі үш әйелге ортақ болған жесірлік жетімдік бұлардың басынан тағдыр дауылы жаңада ғана соғып өткен қораның алдындағы жас бейіттер сол дауылдың салдарынан туған бұл әйелдердің қуаныш қызығы да үміт қорғаны да сол суық қабырға өліктермен бірге көмілген ол қабырда жатқан ғазизаның әкесі жақып және жаны туысқан жалғыз кішкене бауыры мұқаш осы бүгінгі кештен бір ай бұрын әкесімен бауыры қабат шығылып, сүзек болды ғазизаның ағам өлсе күнім не болады деп күндіз түні бірдей тыным алмай құдайға құпия сыбырлап оңаша жерлерде тыста жүріп өксіп өксіп жылағаны кемпір әжесінің мойнына бұршағын салып ата бабасының аруағына жалбарынғаны себеп болмай екеуі де өлген есіз қорада қуатсыз қорғансыз үш әйел құлазып зарлап қалғанда маңайынан жиылған көрші қолаңы ғазиздерінің сүйегін суық қабырға салғанын ойлағанда әрқашан ғазизаның жүрегі шаншып өңі қашып көзінен ыстық жасы тамшылап кетуші еді бұл бала жасынан көкесінің жалғыздығын ағайындарының достығы жоқ қаттылығын ойлап сыртына шығарып ешкімге айтпаса да сол әкесіне жаны ашып тілеуін тілеумен өскен ол көңілді болған уақытта бұл да көңілденіп қуанып отырушы еді жасынан сезімді бала зерделігі мен әкесінің жалғыздығын шаруасының нашарлығын ұғып соған қолынан келгенше көмек қылғысы келіп тұратынын сезген соң үй іші түгелімен ғазизаны әлпештеуші еді бұрын әкесі тартатын ауыртпалықтың бәрі бұл күнде ғазизаның өз басына түскен еркек істейтін шаруаның бәрін өзі істейтін болып әлі келгенше үйінің барлық шаруасын ұстап тұрған өзі соңғы аз уақыттан бері бұл қызметінің үстіне тағы үй ішіндегі бар жұмыс масыл болып мойнына мінді бұрын тыстағы шаруасына да көмегі тиіп үйдегі барлық шаруаны жайлап отырған шешесі жиырма күннен бері көзінен айырылып соқыр болды Жақаптың тірі кезінде көзі анда санда ауырып қалып шеп түсті көз ауыр болдым желге асқынып кетті деп жүре беруші еді жақып өліп көп жылаған соң сол көзі аз күнде су қараңғы болды үй ішінің қайғысы бұрынғысынан да асты жетім жесірге ес болып отырған кемпір басынан қара тұман айықпай үсті үстіне қайғы жауып қабат қаза көрген соң құдайға тағдырға нанған көңілмен бір уақыт шын жалбарынып назаланып құдай ау не сұмдығымнан осындай қазаға душар қылдың не жазығым бар еді деп меңереу дүниеге сұрақ қоюшы еді ауыр өксікпен күрсініп кеудесін жарған уайымның жалынын ешкімнен жауап қайтпайтынын білсе де анда санда дауыстап айтып отырушы еді ғазизада екі шешесімен қосылып жүректерін жеген қайғыларын сыртына шығарып сөйлескенде бұрынғы өткен күндерін сағынушы еді кемпір оны да еске түсіріп ол күнде бір дәурен екен ғой жақып тірі тұрғанда кімнен кем кімнен қор едім деп ақырып алып ендігіні айтсаңызшы тістегеннің аузында ұстағанның қолында кетіп отырған деп үнсіз жылайтын күндегі әдетпен белгілі уайымның соңында бешірі әйелдер отырғанда ауыз үйдің есігі ашылды үшеуі бірдей бұл кім десп есікке қарағанда бұлар отырған үйдің де есігі ашылып үйге түлкі тымақ жақсы киімдер киген екі қонақ кіріп келді ғазизаның соқыр шешесі ғазизаны түртіп қонақтың кім екенін сұрады ғазиза қонақтар келген жердегі таңданған пішінмен ақырын білмеймін танымаймын деді қонақтар киімдерінің қалған қарын қағып төрге шығып отырған соң ас ақан құран оқыды артынан ақан да қалтай да үй ішімен амандасып кемпірге қарап Құдайысы сыпайшылық ақырының қайырын берсін деп жайлып көңіл айтты үй қонақтар алғашқы келгенде таңданса да артынан пішіндерін қалыптарын көрген соң жетімді халдеріне мүмкін болған дәрежеде көңіл жадырап шамаларынша сергей бастады еркектері өлгеннен бері қалған әйелдердің уайымынан босаған шағы осы бөтен кісілер келгенде ғана болатын одан басқа уақытта үшеуі үйде оңаша отырғанда жетімдік жалғыздықта қорғансыздық сорлықта та көздеріне айқын көрініп көңілдерін мұң мен зардан айықтырмаушы еді сол ретпен қазіргі қонақтар келгенде де қабақтары жадыраған себебі осы еді қонақтар шай ішіп жайланып болды кемпір ауыл ақсақалы басты еркектерше қонақтармен әр нәрсе жайынан жақсы сөйлесіп отырды кемпірдің байсалды сөзінен қонақтарын құрметтегісі келіп отырған ақыласын және қайратты жүзін байқаған соң ақан да әр нәрседің жайынан сөйлесуге жалықпайтын сияқтанып отырды басында қала жайынан ел жайынан қысқа қысқа хабарлар айтып отырған қалта етті. шай артынан екі қонақ көбінесе кемпір сөзіне құлақ салып отырды кемпір қонағы бір елдің болысы болған соң оның үстіне сөзінің салмағы бар жуан ауылдың баласы болған соң екінші әрлі берлі өткенде бірде болмаса бірде сезім ісімді түсер өзінің баласы өлгеннен бергі жайын білдіріп қоюды ойлады осы оймен өзінің жай күйін айта бастады кемпірдің әңгімесі шешен ұғымды тілмен ұзақ айтылды дауысын біресе тиісті жерде қатайтып өңін ажарландырып біресе ақырындап келіп аяғын сыбырлап жеге-жеге айтып ұғымды қылып барынша көңіл іждихатпен айтты әңгіме әлпеті өлер алдындағы қоштасып отырып айтқан немесе бір үлкен марқабат күткен кісісіне жаны қысылған уақыттағы үміт тілек айтқан сөзге ұқсайды Ақанға қарап қабағындағы кірбеңі жадырап сөз бастады қарағым біздің хал жайымыздың шет шағасын көріп біліп отырсың ғой деп тағдырдың барлық суығына зардабына азабына шыдаған шыныққан қайратты сабырлып ішінмен күрсініп алды біз жетім жесір қалған панасыз бейшарамыз. Барлық дүниенің тауқыметін арқалап қалған, жас балам, анау. мен болсам сарнаған тілімнен басқа түгім қалмаған қайратым қайтқан бір аяғым көрде бір аяғым жерде тұрған қуарған бір кемпірмін екі көзін алып құдайым мүгіде қылып қойған келінім Анау, өзіне күтуші керек қылып отырған ол бір сорлы Әр өтіп бері етіп жүргенде сондайлық бешаралар еді деп есіне ала жүрсін деп айтып қояйын деп отырмын күндердің күні болып жүдеп жадап біреуден зорлық біреуден қорлық көріп отырған үстіне келсең көзіңнің қырын саларсың жайымды айтып қояйын ең болмаса жылы сөзіңді айтарсың бөтен елдің жұмысына не сөз айтам демессің? сендердің сөздеріңді тастай алатын уақыттың баласы жоқ қой бұл арада отырған адам секілді, адам бар ма Ұғаш секілді жыбырлаған ұсақ Қорққанна ғана жауап беріп Қорқса ғана айтқаныңды істейтін сұмдар емес пе міне менің жақыбым өлгеніне екі ай болды біреуі туысқан болып бейшара жайынғандай. Шарвоң шаруаң не күйде деп есіктен екен? Қайта үйімізге келсе шетінен тысырайып жуансып келет. ылғи жетім жесір деп қызығып айталап бір нәрсемізді аузына түсіріп алғысы жегісі келіп тұрады мен сорлы балам өлгеннен бері солардан көрген зорлығымды айтайын деп отырмын жақып өлді одан бір жұма кейін жығылғанның үстіне жұдырық деп мұқашым өлді күндіз түні жылауда болып есеңгіреп отырғанымызда енді бұл үйдің еркектері кетті Алғай ұрғашы үй болып отыра алмайды дүниесін бөліп аламыз қатындарды әрқайсымыз қолды қолымызға қаламыз деп балаларының бет топырағы жасырылмай жатып суық сөз жүргізді ғой баламның тірі күнінде, ағайын ішінде жақын көріп бауырына тартып қолына түскен азын аулағының жартысын жырып беріп жүрген жар дегенде жалғыз сенген ысмағл не қылды жақып өлгенде мен қойымды сойғанмын деп мұқашым қысылып жатқанда даладан ет таусылса сойып аламыз ба деп жүрген жалғыз ту қойымды әкетті қой. міне келініме шаруаға ие болатын кісімсіп қоғақтамасын. Оданды да жақыпты да жоқ тауым білсін, малға е болам деп жүрме өзі деп айтат дейді. Менің балым тір болғанда соның тіршілігінен ау жыл алып телмір бодыру шет. Балақтағы биттің басқа шыққан көрмеймісің. Бұлар үшін қарағым не көрмет дей керіп, қабағын көтеріп күрсініп алып. Сол тірі болса, мағына келалар мет, бәрінің де боғын жуып жақсыны асырып жаманын жасырып адам секілді қылып осы ауылды адам қатарына қосқан сол емес пе жоқтығына қарамай үйін базар түзін той қылып думан қылып отырудан босаушы ма еді ыбз сыпайлығы қандай еді болғыр қарағым. мына жамандардың ішінде оның тырнағына татитыны бар ма жақыбым осы жолы ауырғанда солардың кеселінен ауырған жоқ па? Менің қайнымның дейсен деген мылжың баласы бар ғой. Қатынша жыбырлағаннан басқа істейтін адам сияқты бір мінезі бір ісі жоқ Жаннан асқан Жаннан дүние қоңыз. үйіне бір қонақ қонса соған асқан бір жілікке жаны шығып тыжырынып отырады үйіне қонақ қонған күні қатынына тыныштық жоқ етті көп асасың мені құртасың деп мыжиды отырады соның үйіне қыс басында шұбарадырдың көп ұрыларының біреуі келеді мылжың тамағым жоқ жатқызатын жерім жоқ деп түн ішінде боранда қуып жіберген Ежелден уақыты кісі құрлым көрмейтін екі сөздің бірінде шауып балам, айып алам деп тұратын Өкі темелдің баласы бұл қорлыққа шыдасын ба өлмесең Өрем қап деп далаға тентіретіп жіберген соң сол түнде келіп қорасын талқан қылып жарып төрт бес семіз қойын малға мініп жүрген екі атын алып кеткен соған өзі іздеп баруға қорқып барсам тағы атымды алып қояды деп жақыпқа келді ғой сенімен ол елдің басты кісілері таныс сөзіңді тастамайды менің малымды көрне қоя беріп отырамысың деп асылып отыр алды жер жебіріне жетіп ұрсып құдай сүйер қылығың жоқ қазан бұзар үй тентексің кісі ығысатын айдының жоқжсисың болса бір күні керек ағайыннан жалғыз жілігіңді аяйсың жуан болсың, мықты болсаң осы арқалықтың түбінде өткен кеткен Дүниенің астын үстіне аударып сенің болысыңнан оның ұрысы жуан болып отырған тобытыға сенің жол үстінде тұрған жаман лашығың жүк болып па өтпес жарлық тойға қорлық екен әлі күнге неге білмейсің деп жерден алып, жерге салды. Аяғында мойнына су құйылып өзіңнен басқа сенерім жоқ деген соң, әлгі иттің малын іздеп кеткені ғой жиырма күн жүріп табанынан таусылып бармаған кісі қоймай, аяғында кісіййндаба алып келді Жуан ауыл екен басында ел кісілерінің сөзіне көнбей дүйсен мылжыңның ызасы өткен деп қасарып болмапты сонан соң елдің басшы адамдар, мұнымен құда бол әйтпесе малың тимейді деген соң мылжыңның тоғыз ондағы қызын ұрауылдың соқталдай бір азаматына бермек болып сөз байлап малын алып қайтыпты сол ұры мен осы күнде құда болып отыр. Жақып сол жолда суғы өіпөңі келді. Артынан немене екі үш күн өткен соң қатты жығылып төсек тартып жатып қалды аяғы мінеке мынау болды жә сол мылжың осы күнде Менің балам қолының қысқалығына қарамай ағндмығанда араласып ертеңді кеш қарап отырмай сауда қылатын еді ғой біреуден ат көпір қылып алып біреуге ат көпір қылып беріп жүретін кімге не беріп жүретінін білеміз бе қарағым кейде сыр қылып не істеп жүрсің деп саудасының жайын сұрағанда күліп апа не неқысыз мен тірі болсам аштан өліп көштен қалам деймісіз", деп жүре беруші еді бүгін басыма күн туған соң біліп отырмын ғой Әйтпесе ішкен жегеннен басқаны біліппе едік жалғыз ақ өтетінінен бір күн бұрын қолына қағаз жазды қағаздың есеп қисабын, қисабын көрсеткенінде жұрттың айтуынша бересісіне қарап аласысы да бар екен балам дүние салып жүре берді. артында қалғанын есептеп отырып қақ жартысын өзінің жабдығы мен бересіне шығарттым. осы күнде қолымызда қалғаны он шақты тұяқ екі үш қана ірі қара елдегі аласының бұл күнде іздеп алар бізде дәрмен жоқ. Сонда, жұртқа беретін бересін есепке алып төлегенде өз елімнің мәрден деген пұшығына бермек үш қараның сомасындай борышы бар екен әлгі құрғыр ойымыздан шығып кетіпті он шақты күн болды сол келіп малым сұрапшыр. Біздің қолымызда қалып отырған аулақ малым мынау одан берейік десек шұбырып кеткелі біз отырмыз қарағымның мойнына қарызғып, өзі жинаған азына аулағын өзінің сауабыны айайын деп отырғаным жоқ. Жалғысақ дүниесі құрғырдың тарлығы жалтан көз қылып өлтіріп барады. Елден баламның аласын жиып алғанша деп сөйлессем, жай жапсарын айтсам пұшық тоқтайтығын. Бірақ сонымаған сөйлестірмей, әлгі дүйсендегі мылжың бар, тағы толып жүрген бір ала секілді туысқандарымыз бәрі бас қосыпты мынау. мәрден тобықтының жуан аулының кісісі солақысын сіңіртпейді және ол жақып үйінің жай күйін біліп отыр оларды жылатып нәрсе алмайды түбінде осының пәлесі бізге түсет. Басаман, малы түгел жақыптың отыны бірге күйетін жақыны деп бізді ұстайды біз бұдан басымызды амандап құтылмасақ болмайды десіпті соған жасап отырған айласы не деш айтуға ауыз бармайтын сұмдық тышқанның өлгені мысықтың ойнағаны деп ендігісі қалған көзімнің қарашығы жалғыз ғазизамды жылатпақ. кешегі жақыптың аруағы ет оқымасын мәрденді де жылатпайық. биыл бұның қатын өлген ғазизаны соған берейік деп айтады дейді кеселділердің осы сөзін естігенде мына отырған балам зарлап қоя берді осы сөзді айтқанда кемпір маңайдағы жауыздықтың бәрін айқын көріп өздерінің сол жауыздықтың қолында бір ойыншық болып отырғанын көріп ызамен көзінің жасы сорғалап ағып кетті Ақам мен қалтай бұл әңгіме айтылып отырғанда жайланып шынтақтап жантайып жатып анда санда көздерін ғазизаға жіберіп қойып қадағалап қарап отырды кемпірдің сөзін жалықпай тыңдап отырса да ғазизаға қарай қалған пішіндерінде көңілдегі бір адалдық пен іштеріне жасырынған жат ойдың белгісі көрініп тұр ғазиза анда санда ауыз үйге шығып отты қағыстырып және басқа да әртүрлі ұсақ шаруаларды қарастырып келіп отырды қонақтар алғашқы келгендегі кейіс ғазизаның қабағынан әлі жадыраған жоқ жалғыз айрықша сыпайлығы және үндемей ақырын жүріп биязылықпен істеген істері ішіндегі сырын сыртына шығармай жасырын қырап отырды кемпір қызарған көзін сүртіп әңгімесін қайта қозғады ендігі дауысы ашулы қатаң келді кешегі баамнан қалған жалғыз көзім бұл жылаған соң бізде не тақат тұрад бұны жылатқан соң қуарған қу өмірдің не бағасы бар сол сөзді айтқызып отырған сұмдарды қарғадым ұрыстым одан басқа біздің қолымызда не тұр? жыластық. Аяғында сонымен қойдық міне үш болды сол пшық кеткен жоқ дейді. енді әлгі мылжының қатыны жеңгетай болып жүрсе керек менің қарағыма келіп айтады дейді шешелеріңе жаның ашса мәрденге барғаның жөн пе сен жігіт болып осы үйіңнің жұмысын басқарып отыра алмассың одан да өзің біреуге сүйенген болсаң сен сүйенгенге шешелерінде сүйенеді қой деп айтады дейді сөзінің қыршаңғысын қарасаңшы мен сонда баламды бір пұшыққа бермек пекем. екем қатынның өзінің ойыда менің балам көнсе пұшыққа жетектетіп қоя бермек болса керек қасиет бар ма оларда кәпірстан болмаса ойласайшы менің үйім осы ауылдың үлкен үйі бүгін сол қара шаңырағының құруға айналып отырғаны мынау қарымағанда кім қалды бұл үйдің жайын ойласа тұмсығы тасқа тиетіндей болған жоқ па Енді қалған біз қалқиып баламның ізін жоғалтпайым, орнын сақтап құранынүзбейміз дексұқпайды да өзінің құлқын үшін осы айтқандарыңды істетпеймін деп. анталап қолымыздағы азынаудаққа көзі тұнып соны бөліп алуға асығады әлгі менің баламды ана пұшыққа беріп жібермек болып жүргендегі ойы недеші қарағым бүгінгі дүниеге ие болып қалқиып осы азын ауақ шаруаны ұстап отырған ғазиза ғой осыны бірдеңе қылып көзден таса қылсам мына кембір мен ана көзінен айырылып отырған қатын шаруаны ұстай алмайды мұнан соң бар малы мен дүниесімен өз қолыма тиеді ғой дейді менің баламның жылағаны оларға не керек Жақаптың аруағы ырза болмай күңіренген не керек қу құлқынын ырза қылса болады мінекей. хас жаман қасындағысын деген осы. с мүп мо боп жүрсе де ол мылжыңның іші осындай Кеудесі толған босып жатқан арамдық. Артынан бықсымаарадық қарағым тағы баласы баруға ырза болсаболы деп айтады дейді ол ырза болса қатындарға сөз салмай баланы мінгестіріп қашырып жібереміз дейтін Мірек, қарағым. Осы айтылып отырған, дұспандығын ойлағанда, ақылымыз алтыға ойымыз онға ойлағанда осы жерде өле қалғым келеді кемпірдің көзінен тағы да жас моншақтап домалап алдына түсет. Құдайдың менің өз басымнан менің ұрпағымнан аяған қазасы бар ма жасымда шешем өліп өгі шешенің қолында қалып жетімдіктің зарын өзім тартып едім содан өмірім жылаудан күйіктен арылған емес, енді қартайып. төрімнен көрім жұмақ болғанда құдайдан ертеңгі кеш жаманатын естіртпе ал днуші едім тілегімді істемеді деп көзінен бетіне аққан жасын жеңімен сүртіп мұрнын сіңбіріп тілеуі құрыған мен сорлы бұл күйік бұл дертті көргенше шірісем едім деп, сөзін тоқтатты. кемпір барлық мұң мен шерін айтып отырғанда бір қалып бір пінімен тыңдап отырған ақан әңгіме біткен соң басын көтеріп алып кемпірді жұбатпақ үшін аз сөз айтты сөзін шала естірлік қылып ақырын айтқан соң ұғымсыз бірдеңе болды сезімді адамның жүрегін шаншытып тіксіндіретін жұртты мінезінен жирендіретін түңілтетін көрінеу жауыздықтар ауыр халдер ақанға көп әсер бере қойған жоқ жалғыз ақ сол әңгіменің ішінде болып қорлық ыза шегуші қайраты қуаты жоқ сорлы кемпірдің өз айтқандығы аз ғана жүрегінің тыныштық сезімсіз қалпын бұзғандай болып отырды бірақ күндегі өмірінде бұл секілді талай жауыздықты көріп өзі де сондайлардың ішінде болып жүргендіктен мына естіп отырған сөзінің бәрі көңіліне таныс таңғаларлық тамашасы жоқ оқып кеткен сабағы секілді болды кемпір бәрін айтып жылап қызы мен келіні ішінен тынып қайғы жұтып отырған күйін ойлағанда азырақ сілкінгендей болып осыған жанашырлық ау деп жүрегін зорлықпен жұмсатайын десе де аздан соң сезімсіз салқын қалпына қайта барып отырды бұл адамның іші жақсы сезіміне жат болып кеткен бір күңгірт дүние сияқты өз басына келгені болмаса бөтен кісінің басына келген ауыртпалық пәле болып көрінбейді оның тартқан қасіреті көңіліне қонбайды сезіміне сіңбейді тіпті ұғылмайды бұл сағатта кемпірдің жүзіндегі қалың уайым жүрегінде қандай толқын барлығын көрсетіп тұр әңгімесін аузымен тоқтатса да көңілінде соның аяғын тағы да созып түкпірлеп ойлап қайғының қабат қабат шыңына ақыл мен кіріп отыр бұл уақытта ойлап отырғаны өтіп кеткен күн емес алдында келе жатқан күннің жайы кемпір келешекте көзі көретін ауыртпалықтың қайғының бәрінде көз алдына анықтап келтіріп ішінен осының бәрін көретінім рас осындай азап қасірет тартатыным шын деп бас иіп отыр бірақ адамның жүрегін пішінінен танитын кісі болса кемпірдің жүзіндегі халді көргенде еріксіз бұл адамды көңілімен құрметтегендей етті дауылдың қара бұлтындай болып әдейі басына арналып келе жатқан қайғы қасіретті көріп соның алдынан айласыз әлсіз күйде өзінің отырғанын біліп тұрса да кемпірдің жүзінде үлкен сабыр бар күйіп пісіп жасығандықтан белгі жоқ сынбаған ажар, қажымаған қайрат, кен салқын ерлік бар. кең Ақан ғазизаға алғашқы кезде көп қарауынан әлі күнге жоқ. Кемпірдің көзі өзінен ауғанда оның көзі тек ғазизада болып отыр көңіліне орнаған ойын қараған сайын пішінімен мағыналандырып ғазизаға білдірмекте бірақ көңілі бұзылып жаманшылықтың бетін көрмеген ғазизаға ол қарасты ұғуға шорқақ болды ол өз пішінімен еш нәрсенің белгісін берген жоқ Ақан көп қарағанда ол қымсынып қысылыңқырап биязылығын сақтауды ғана ойлады біраздан соң ас пісті кемпірдің сыйламақ болып салғызған тәтті дәмді тәуір қонақтардың алдына келді бірталай уақыт өтті қонақтар тамағын ішіп жайланып біраз отырған соң жатуға аңғайланып, тысқа шығуға айналды кемпір қонақтарды әуелдегі сый көрген құрметтеген көңілмен ғазизаға қарағым қонақтардың атына шөп керек қой өзің шамалып бірге шығып шөп алатын жерді көрсетіп бер деді ғазиза бұрын ойына нәрсе келмесе де ақанның көп қарағандығынан сол арада сескеніп біраз үндемей тұрды аяғында шықпасына болмайтын болған соң шешесінің сөзіне зорға көніп қонақтардың артынан бұда шықты ақан ғазизаның үйінде отырғандағы ажарынан үміттенерлік нәрсе көрмеген соң тысқа шыққанда қалтайға сыбырлап жасырын бір талай сөз айтты қалтай басын изеп сөзін мақұлдады ғазиза бұл оқиғаны көрген жоқ артынан біраздан соң ақан қораның ішіндегі есіктің аузында қалып қалтай мен ғазиза шам ұстап пішен қораның ішіне кірді пішен қораның бұл жері қораның ішінен қатынасатын жаңада желініп жүрген кішкене үңгір еді барлық кеңдігі бірақ ақ кісі сыйғандай төбесі аласы бір қуыс ғазиза шам ауызда тұрды қалтай пішен қораның ішіне кірісімен шөпке қарамай үлкен жұмысы ол емес басқа нәрсе екенін сездіріп өңі өзгеріп өтірік күліп қуланып әдепсіз мінезге түсіп ойындағы дайындап алған сөздерін сөйлей бастады ғазизаның алдында сескенген ойы қалтайдың не айтпаған сезіп қатты ашуланып бір жағынан намыстанғандай болып сөзінің аяғын бітірместен сенің ойыңдағы сұмдығыңды білмей тұрмын ба аулақ жүр мен сенің мазақ қылатын кісің емеспін деп ламбыны жерге қойып жөнеле берді қалтай күтпеген сөзді естігенде басындағы күліп тұрған пішінін жия алмай оның үстіне аңырайып аң таң болып ойына нәрсе келмей біраз тұрып қалды ғазиза сол бетімен жүгіріп екінші қораның есігінен шыға бергенде есік алдында екеуінің сөзін естіп тұрған ақан ұстай алды ғазизаның әуелде үрейі ұшып кетіп есін жиып алғанша ақан көтеріп пішен қораның қуысына алып келді қалтай шамды өшіріп жіберіп қораның ішіне қарай кетіп қалды дүниені қараңғылық басты ғазизаның үрейі ұшып жүрегі толып, есі шыққандай болып сезімнің бәрі жоғалып жалғызақ, құтылсамау дегенді ойлап қайта қайта қатты жылқыны бұмтылды. сезімі жоқ қатты ұстаған мықты қол рақым ойлап жібермеді ерксіз өз еркіне көндірді Жалғызақ қараңғы қуыста жалынған жалбарынған біресе есі кетіп жүрегі жаншылып үзіп үзіп жылаған дыбыстар келеді Сезім жоқ жауыз қара күштің қылған күнәсі мен зұлымдығына қатты тоң жер суық балшық көрдей қапқараңғы дүние куә болды. қалтай алғашқы бетімен тоқтай алмай қақпаны ашып тысқа шықты. Жел күндізгісінен қатайған күн алақан шықтап қатты борап тұр қалтай күресінге таман шығып еді гуілдеп екпіндеп соққан қатты жел дедектетіп бетіне ұсақ қар себелеп ығын кетірген соң қайтадан қораға кірді алдынан ентігіп беті дуылдап қызарып жаңа болған құмарлықтан бұзылған түрмен ақан шыға келді екеуі де сөйлескен жоқ бірақ көңілдегі істерін айтыспай ақ ұғысты ғазиза зорлықтан босанғанда есі ауыңқырап көңіліне дүние дүниелігін жоңалтқандай, өзінен алыстап бара жатқандай болып көрінді бұл сезім бұл уақытқа шейін көңіліне келмеген аса жат суық сезім биіктен тайғанып құлап келе жатқандағы сезімдей бір түрлі шолақ ұғымсыз не қыларын білмей өксіп өксіп жылап жерден басын көтерген қалпында отырып қалды Бір талай отырған соң ептеп есігіре бастағандай болды бірақ есігірген сайын ойына келген нәрсе өзгіші суық түрде әуелі әкесі өлгеннен бергі басына түскен ауыр хал түгелмен көз алдына тез елестеп өт ақырында соқыр болып мүгедектеніп отырған шешесі қартайып қайратынан айырылып кемтар болып отырған кемпір әжесі есіне түсті басында бір ойына келген нәрсе шешелеріне барлық көрген қорлығын айтып жылап зарлап жатып өтті артынан әлгілердің әлсіздігін ойлағанда іші құсаға толып жас жүрегі жаншылып бүгінге шейін көрмеген азабын тартты жас күнінен бір үйдің түгелімен еркелетіп алақанына салған баласы Еш уақытта қанаттыға қақтырып тұмсықтыға шоқытқан емес жүрегінде ар ұятты жігер намыс та бірге өскен кедейлігінен қорғансыздығынан басқа міні жоқ салмақты таза тәрбиелі бала бұл күнде сол не көріп отыр әкесі өлгеннен бергі ә құдай біреудің зорлығын қорлығын көрсетпе деп тілеген уыз тілегі қайда кетті бұрынғы бейнет бейшаралық былай тұрсын мынау көрген мазақ не осынша қорлау рәсалау не әуелден бергі қазаны көруіне осы қаршадай жас баланың не жазығы болып еді бүгінгі өмір бойында құлағы естімеген зордық зұлымдықты көруге не жазық қылып еді қандай арамтық, не бұзық құлқы болып еді не жауап жоқ бірақ қайда жүрсе де артынан көлеңкесіндей қалмай жүрген бір сорлылық бір жылау осыны ойлаған сайын жүрегін ыза керней бастады көңілдегі күшті намыс сілкініп оянғандай болды барша басынан кешірген жетімдікке бейнетке жалғыздыққа қорлық мазаққа түгелмен қарсылық ойлады өмірінде сыртына шықпаған ашу ыза намыс барлық еркін билеп дуылдап басына бір ақ Қорлық, мазақ көрген ғазизаның көзінен дүниенің барлық қызығы кетті жастығына лайық болған үміт қиялдың бәрі де ойын басқан қараңғылыққа батты көңіліндегі өмір сүрсем деген оттың ақырғы жалыны сөнді ғазизаның көңілін бұл қиял кернеген сайын үйге кіру керексіз бола бастады көңілінде қалған таусын шақ, сезімнің ойлатқаны енді үйге кіріп үйде мен көретін не қызық қалды бешара болған шешелерім ақырғы қайғымды ақ бме қойсын қайғылы бір сыр көргі бірге ақ кетсін дегендей болып тысқа шықты күн әуелгі қалпынша ақ түтек борап тұр біресе өкіріп біресе гуілдеп құтырынып ұйытқып соққан қатты жел ғазизаға жүр жүр дегендей болып дедектетіп алып жүріп кетті ғазиза кетіп бара жатып ойланып артына қарап бешаралықтың кебінін киген кішкене ескі қорасын көрді Үйтқып аспанға ұшқан ұсақ қар жүрген сайын көзінен ол қораны жасырып барады үстінен үскіріп соққан қатты жел қарды айналасына төгіп оны да көмбекші. бешаралық есіздіктің таңбасы басылған ескі лашықтың ішінде ғазизаның балалығы еркелігі және қайғысы қасіреті Ода да көмілмек. барлық жүрегіне жылы жақындары нәзік қылып өсірген ұясы қалды ғазиза енді суық қатал табиғаттың еркінде Өмірдің ақырғы қалған жанары қай жерде қай уақытта сөнері белгісіз суық жел жұқа киімнің ішіне кіріп кеулеп иығын кетіріп жауратып ықтыра бастады ғазизаның көңілінде қалған ойдың ең ақырғы бұйрығы әкесі мен бауырының бейітіне барып екеуінің арасында отырып зарлау дүниеде жетім болып жалғыз қалғандағы басынан кешірген қасіретін дертін айту ғазиза бейтті бетіне бейті алып, ағыдай ендігі бар тілегім осы көкемнің басына жеткіз деп жүріп кетті біз ғазизаны шығарып салып үйдегі әңгімеге келейік ақан әуелгі бетінде тысқа шығып өзгелерден бұрын үйге кіріп жатып қалды бірақ тыста болған әңгіменің немен тынарын білмей біресе күдіктеніп қорқып біресе азын аулақ өкінгендей болып тынышсызданып қорғалақтап жатты ғазиза келетін уақыт болды бірақ көп уақыт өтсе де келген жоқ аздан соң кемпір де келін ғазиза қайда жүр деп таңңқырап жатты аяғында тысқа шығуға айналды сол уақытта атты суарып келіп шөбін салып жайлап болған қалтайда да үйге кірді үйдегілер түгелімен ғазиза қайда деп шу ете қалды қалтай саспаған сезігі жоқ пішінмен бағана кетіп еді ғой келмеді ме деді кемпір де келіні де тынышсыздана бастады қалтай бұл жұмыстан ерте бастан өз бастарын арашаламақ қоймақ болып әуелдегі айта бастаған сөзінің жөнін баптап ұқтырып бұл бір пәленің боларын алдын ала білгендей дайындап алған сөздерін селемді қылып айтып шықты мен ө, шөп суарған соң құдықтың қайда екенін білмей соны сұрадым балаңыз көрсетейін деп қорадан бірталай жер ертіп шықты күн қатты боран болып суық болған соң тоңып қалар дедім құдықтың бетін біліп алып үйге қайтарып жіберіп едім әлде сонда қоран таба алмай адасып кетті ме деп аналардан бұрын сезіктенгендей тынышсызданғандай пішінге мінді кемпір мен соқыр ана шошып қарағым ай үсіп кетер ме екен құдай ай тағы неге ұшыратың десіп киініп тысқа шығуға айналды ақан да басын көтеріп қалдайға тысқа шық айналаны қара айғайлап дыбыста тез бар деді әлсіз кем кетік әйелдер бірінің артынан бір ұстап өңдері бұрынғыдан да жаман бұзылып құдайына қайта қайта сийынып, артынан қал түтеп тұрған боран қалтайдың сөзін шыңға шығармақ болып құтырып тұр есік пен жердегі қарайған бұлдырап жөнді көрінбейді ұйтқып келіп бетке жабысқан майда қар көзді ашқызбайды кемпір күннің түрін көріп назалы дауыспен құдай тағы төбемнен ұрайын деген екенсің ғой қарағым адасты ғой ұшып өлді ғой аруақтарым қолдай көр ақсарбас деп баласын шақырып айғайлай бастады келіні де сүйенгені тілеуі зар болып қорқып тұрды қалтай қорадан ат алып мініп шығып қайта қайта айғайлап шаба жөнелді аз жерге бармастан қарасы өшіп боранмен араласып көрінбей кетті айғайлаған даусы азақ жерге естіліп аздан соң о да әйелдер де дауыстың естілмейтінін білген соң ішінен зор қауып түсіп зарлап тұрды бұлардың бар дәрмені айғай болғандықтан қайта қайта айғайласып ет, көп уақыт өтті. өттіе тәңірі жоқ болды өлді деп әйелдер зар салып дауыс айтып үйге кірді бұрынғы қайғының бәрінен жаңа қайғы күшті болды өлді деуге көңілдері қимай келер деген үмітті көбірек медеу қылайын десе де көңілге кіріп қалған қорқыныш жүректерін билеп әкетіп отырды терезеге түтеп соққан қатты жел бір қалпынан ауған жоқ Бір талай уақыт өткен соң дүсірлетіп қалтай келді бірақ үйге жалғыз кіріп келген жерден ақ енді еш нәрсенің болмағанына көздері жете бастады қалтай өзім адасып кетіп ауылды әрең таптым еш жерде жоқ деді әйелдер сол түні таң атқанша, шам жағып ұйықтамай отырып құдайдан тілек тіледі сыынды жылады бірақ ешбір көмек берген жоқ шыдай алмай зарғаққан сорлыларға қыстың ұзақ түні жылдай болып созылды Ақырында таң атты қонақтар ерте қамданып жүруге ыңғайланып жатты таңертеңде қарап еш нәрсе таба қалтай маңайындағы ағайындарына хабар берген тұрып алып тез қамданған соң ақан кемпірдің қақсаған зарына шыдай алмай аттарын дайындап жүріп кетті жиылған ағайындары көп іздемей ақ екі жас бейіттің арасында өліп болып қалған ғазизаның сүйегін тауып алды үстіндегі онсыз да жұқа киімдері әр жерге шашылып қалыпты ғазизаның шашы азырақ дудырап қапты денесінің жартысын қар басқан әкесінің бейітіне жабысып қасіретті өмірдің ақырғы қуатын сол жерде берген екен Өлдір сағатына шейін қабағын басқан қайғы бұл уақытта жадыраған ізі қалған жоқ балалық жүзінде менде жазық жоқ мен тазамын деген ашық тазалықтың белгісі қайғы қасіреттен сейілген жас баланың ажары бар жауыздықтың жас құрбаны қасіретке толы өмірінің азапты ақ түтегінен адасып өліп мәңгі тапқандай соңғы оқыған қуат ахметжан